Бәріне сәлем, менің есімім Сағынай Әйкерім. Бүгін біз физика пәнінен кезекті нұсқа талдайтын боламыз. Ал ендеше кеттік. Бізде алғашқы есебіміз шеңбер бойымен қозғалыс кезінде материялық нүктенің центрге тартқыш үдеуімен сызықтық жылдамдық векторларының бағыттары дұрыс көрсетілген сурет дейді. Бізде ең алдымен білеміз, қандай да бір шеңбер бойымен қозғалыс кезінде бізде центрге тартқыш үдеу әрдайым центрге бағытталады. Яғни бізде 4-ші мен 5-ші варианттар уже қате болады. Одан кейін бізге айтады, сызықтық жылдамдық векторын табыңыз дейді, бағытын. Ең алдымен осы шеңбер бойымен қозғалыстың бағытын тауып алайық. Біз білеміз, егер бізде омега бұрыштық жылдамдық, яғни қандай да бір бағытқа қараған болса, онда бізде шеңбер бойымен қозғалыс оған қарама-қарсы бағытталады. Сол себепті бізде сызықтық жылдамдықтың векторы осылай бағытталады, яғни шеңберді жанап өтеді. Сонда бізде дұрыс жауап екінші вариант болады. Бізде 2 дегеніміз D деп белгіленген екен. Ал енді келесі есепті шығарайық. Бізде берілгені үстел үстіндегі массасы 40 грамм, ұзындығы 0,5 метр бір текті сызғышты бір ұшынан тік көтеру кезіндегі оқушының атқаратын ең аз жұмысы дейді. Біз бұл жерде ең алдымен берілгендерін жазып алайық. Масса деген 40 грамм дейді. Ол деген бізде ХБЖ бойынша 0,4 килограмм. Биіктік 0,5 метр дейді. Және G-ді 10 деп ала берсін дейді. G деген еркін түсу үдеуі. Ал осы жерден біз формулаға келтіретін болсақ, бізде формула, жұмыстың формуласы mgh. Бірақ бұл жерде бізге айтады, сызғышты бір ұшынан тік көтеру кезіндегі оқушының атқаратын ең аз жұмыс дейді. Бізде бұл жерде бір текті сызғыштың ауырлық центрі ортасында орналасқандықтан, біз бұл ұзындықты 2-ге бөлеміз. Сонда бізде шығатын жауап 0,04 көбейтілген 10 көбейтілген 0,5 бөлінген 2-ге. Сонда бізде шығады 0,1 джоуль. Ол бізде Е деген вариантты белгіленген екен. Ал енді ары қарай кеттік. Үшінші есеп. Дыбыс шағылатын бөгетке дейін қашықтық 68 метр дейді. Дыбыстың ауада таралу жылдамдығы 340 метр секунд болса, жаңғырықтың естілетін уақыты дейді. Біз білеміз, бізде жаңғырықтың формуласы ВТ бөлінген 2. Өйткені бізде жаңғырық бір жаққа дейін барып шағылып, қайтадан қайтып келеді. Сол себепті біз 2-ге бөлеміз. Осы жерден бізде В дегеніміз 340 метр секунд көбейтілген қандай да бір Т бөлінген 2. Бұл бізде 68 метрге дейін. 68 метрге дейін екен. Ендеше уақытты тауып болсақ, 68 көбейтілген 2 бөлінген 340. Сонда бізде тең болады 0,4 секундқа. Ол бізде Б вариантында белгіленген екен. Ендеше ары қарай кеттік. Цилиндрдің поршынының астындағы 20 литр газды тұрақты қысымда 127 градус Цельсийден 7 градус Цельсийге дейін суытады. Суыған газ көлемі дейді. Ал енді формулаға келтіретін болсақ, бізде бұл жерде тұрақты қысымда В1 бөлінген Т1 тең болады В2 бөлінген Т2-ге. Осы жерде бізде В1 дегеніміз 20 литр болады. Оны ХБЖ-ға айналдырмай қойып, өйткені бізде жауаптар литрмен берілген. Бізде Т1 27 градус Цельсий. Біз білеміз, бізде температура кельвинмен өлшенеді. Осы жағдайда сол себепті біз оған 273 градусты қоссақ 400 кельвин болады. Тең дейміз, бізге В2-ні табуға керек. Енді бізге суыған газ көлемі дейді, яғни 27. Яғни 7-ге 273-ті қоссақ, бізде 280 кельвин қалады. Осы жерден В2-ні түрлендіріп алсақ, бізде 280 көбейтілген 20 бөлінген 400 дейді. Сонда бізде шығады 14 литр. Д жауабы. Ары қарай кеттік. Бізде былай дейді, 1 моль 1 атомды идеал газ параметрлерінің өзгерісі кестеде берілген дейді. Бұл процесс дейді. Енді біз кестеге қарасақ, бізде температура 4 жағдайда да әртүрлі, қысым да әртүрлі, дегенмен көлем бірдей. Бізде ПВТ бойынша, егер бізде көлем констант болса, ол бізде Шарль заңы болады. Ол бізде изохориялық процесс деп аталады. Е жауабы. Ары қарай кеттік.
бір атомды идеал газдың температурасын дельта Т-ға изохорлық жолмен арттыру үшін 144 джоуль жылу мөлшері жұмсалды дейді. Изобарға қыздыру кезінде газ температурасының өзгерісі 2 дельта Т-ға тең болса, онда газға берілген жылу мөлшері дейді. Ал енді формула келетін болсақ, бізде изохорлық жолда С-міз 3 бөлінген 2 R-ге тең, R бізде осы жерде констант 8-31, бірақ ол бізге пока қажет емес, өйткені ол кейін қысқарып кетеді. Және де изобарлық жолда ол бізде P 5 бөлінген 2 R болады. Осы жерден бізде изобарлық қыздырудың формуласы С 2 дельта Т деп бағана аламыз. Осылардың қатынасын табамыз. Соңғы жылу мөлшерімен алғашқысын бөлеміз, және де олардың мәндерін бір-біріне теңестіріп бөлеміз. 2 дельта Т бөлінген жылу бөлінген. Осы жерден бізде мыналар қысқарады. Сонда қалатыны 2 Сп бөлінген СУ болады. Осы жерде бір атомды газ үшін бізде изобарлық С мен изохорлық С-ның бөлінісі бағана айтып кеткенде 5 бөлінген 2 көбейтілген 2 бөлінген 3 деп амал жасаймыз. Сонда бізде екеуі қысқарады да 5 бөлінген 3 деп қалады. Сонда осы жерден бізде соңғы жолдың бастапқы жолға қатынасы, яғни газға берілген жылу мөлшері 2 дельта Т болады. Дельта Т-міз бізде 5 бөлінген 3 кетеді. Сонда 10 бөлінген 3. Енді осы жерден Q2-ні табатын болсақ, 144 бітілген 10 бөлінген 3 болады. Ол бізде 480 джоуль деген мәнге ие. Ол бізде А жауабын берген. Есеп. Тербелмелі контурдағы ток күші I 3,14 синус 5 көбейту 10-5 Т заңдылығымен өзгерсе, конденсатор зарядының максимум шамасы дейді. Бұндай берілгендерде I тең I max, қандай да бір амплитуда, синус т болады. Сонда бізде I max дегеніміз 3,14 болады екен. Бізде формула бойынша Q max тең I max көбейтілген Т. Осы жерден I max дегеніміз 3,14 көбейтілген. Уақыт бізде 10-ның минус 3-ші дәрежесі болады. Сонда бізде формула бойынша 3,14 мегакулонға тең болады. Енді суретте өткізгіштегі ток күшінің кернеуге тәуелділік графигі берілген дейді. Осы өткізгішті кернеуі 6 вольт ток көзіне қоса 1 минутта бөлінетін жылу мөлшері дейді. Бізде кесте бойынша 6 вольт ток болған кезде I бізде 20 миллиамперден 10-3 яғни 0,02 ампер. Уақыт 60 секунд 1 минут яғни. О дегеніміз 6 вольт. Осы жерде бізде берілгені бойынша Q-ді табу керек. Q дегеніміз бізде IUT бар. Т деген формула бар. Осыған қойсақ, I дегеніміз жаңағыдай 20 10-ның минус 3-ші көбейтеміз 60 секунд қабылжымен және де 6 вольт. 7,2 джоуль. Ондай жауап бізде С вариантында белгіленген екен. Енді ары қарай кеттік. Ядролық реакциядағы пайда болған жаңа бөлшек дейді. Бізде бұл жерде бастапқы реакциялардың, мысалы,
протондары мен нейтрондарының қосындысы соңғы реакциядағы протондар мен нейтрондардың қосындысына тең болу керек. Сол кезде бізде 9 плюс 4 плюс 2 тең болады. Бізде 14 қой. 13 қалды. Мына жақта 6 болды. 13-тен 12-ні азайтсақ, бізде 1 қалады. 6-ны азайтсақ, бізде 0 қалады. Бізде 1,0 деген зарядпен нейтрон бөлшегін білеміз. Ол бізде бұл вариантыда екен. Бізде теориялық сұрақ келіпті. Көктайғақта жолға құм себу себебі деді. Көктайғақ кезінде бұл өте логикалық сұрақ. Жолға құм себеді себебі үйкелісті арттыру үшін. Көктайғақ кезінде өйткені үйкеліс мүлде жоқ болады. Сөйтіп бізде А варианты үйкелісті арттыру үшін. Реакция күшін кеміту жоқ болмайды, инерцияны арттыру жоқ болмайды, ауыру күшін арттыру жоқ, үйкелісті кеміту жоқ. Бізге үйкелісті арттыру керек. Келесі. Көлемі 5 литр ыдыстағы керосиннің салмағы дейді. Бізде көлем 5 минус 3 метр куб. G тен 10 деп болсын делінген. Ро 800 килограмм метр куб. Бізде керосиннің салмағын тапсын дейді, яғни P-ны тапсын дейді. Бұл деген бізде mg деп берілген еді. Бізде білеміз, m-ның формуласы, массаның формуласы ро көбейтілген V. Мұнда орындарына қоятын болсақ, бізде шығады P тен ро V G. Жерден ро деген 800 қабыжы мен G деген 10, V деген 5 көбікті 10-ның минус 3. Осы жерден бізде қысқарады. Сонда қалатын жауап 40 ньютон екен. Жауап. Ары қарай кеттік. 8 метр созылған серіппенің потенциалдық энергиясы 4 джоуль дейді. Серіппенің қатаңдығын тапсы дейді. Бізде серіппедегі потенциалдық энергияның формуласы kx квадрат бөлінген 2-ге. Осы жерден бізде айтады. Энергия 4 джоульға тең. Қатаңдықты тапсын дейді. Және де x бізде 8 сантиметрге тең. 8 сантиметрді қабыжыға айналдырсақ, бізде 0,08 квадраты бөлінген 2. Сонда k тең бірден көбейтсе барайық. 8 бөлінген 0,8-дің квадраты. Ол бізде 0,04-ге тең. Сонда шығатын жауап 1250 ньютон бөлінген метр. Бұл жауап. Ары қарай кеттік. Жол қозғалтқышы қыздырғышты алған әрбір 1 килоджоуль жылудың есебінен 0,3 килоджоуль жұмыс атқаратындығы пәк дейді. Бізде сонда түсінгеніміз бойынша пәктің формуласы жұмыстықты пайдалы жұмыс бөлінген толық жұмыс. Осы жерде бізде түсінгеніміз пайдалы жұмыс 300 джоульға тең, ал толық жұмыс 1000 джоульға тең. Сонда бізде шығатын жауап 0,13. Оны біз 100%-ға көбейтеміз. Пәкті табу үшін. Сонда бізде шығатын жауап 30%. Бұл жауап. Ары қарай кеттік. Электролиз арқылы катодта 2,7 грамм хром бөліну үшін 5 минут уақыт қажет болды. Электролиз арқылы жүрген ток күші дейді. Хромның электрохимиялық эквиваленті К тең 1,8 көбейтілген 10-ның минус 7 дәрежесі дейді. Бізге айды табу керек. Біз білеміз, бізде m тең кет деген формула бар. Осы жерден айды түрленіп болсақ, i тең m бөлінген кетті болады. m дегеніміз 2-де 7 көбейтілген 10-ның минус 3 қабыжыға айналдырамыз. К дегеніміз 1,8 10 минус 7 көбейтеміз Т 300 секунд. Сонда бізде шығатын мән 50 ампер болады екен.